Өскеменде 7 жастағы немересін өлтірді деген күдікпен туған атасы қамауға алынды. Бұл туралы Шығыс Қазақстан облысының полиция департаменті хабарлады. Құзырлы органның мәлімдеуінше 22 наурыз күні ер адам немересіне бірнеше рет пышақ салған, бала ауыр жарақат салдарынан көз жұмыпты. Жан түршігерлік жағдайға қатысты тергеу басталды. Егер күдіктінің кінәсі дәлелденсе, 20 жылға немесе өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Кәмелетке толмағанды өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдікті ұсталып, қамауға алынды. Заттай дәлелдемелер алынып, қажетті сараптамалар тағайындалды.